Насостарды расчистительный бакты орналастыру и бағанағы үйге жылу отоплениясына жалғастыру жүйелері барлығы көрсетілген бұл стендімізде. Бұл стендімізде газовый настенный котелді орналастыру жүйесі, гидростелкамен су бұру жүйелері, насостары, оған қойылатын барлық нелер, жабдықтары көрсетілген. Группа безопасности, құбырларды біріктіруі, оған жалғанатын, мысалы үшін, радиатор жылыту жүйелерінің барлығы көрсетілген. Теплый пол көрсетіп. Бұл бойлер ма? Иә, бұл косвенный болып, бұның ерекшелігі, бұл жылу отоплениясына да жалғанып, оның 100 литр су запаста тұрады. Постоянно жылы тұрады, иә? Иә. Жылытады, иә? Иә, жылытады. Бұл стендіміз электрический, газ жоқ жерлерде қойылатын электрический котел. Жақсы. Бұған бағана кәдімгідей жылы еден, барлық үйге керекті жылуды барлығын бере алады. Радиаторға да бере ма? Иә, радиаторға да береді. Бірақ расход көбірек болады, да? Расход көбірек болады. 8 этаж ба, содан жоғарғы уже газ пайдалануға рұқсат берілмейді. Иә, сол Сондай этаждерге керек. Астына қолданылады. Бұл жерде бағанағы су бұру жүйелері астында көрсетілген. Бағанағы көп этажды үйлерге, бірінші, екінші бөлмелерге су тарту жүйесі. Суны жылытатын Аристон. Бұл жердегі үлкен үйлерде кішкентай насос, үлкен насос қойылады. Екі этажды, көп этажды үйлерге үлкен насостың установкасы, бағана фильтр, очистка воды, бағана мелкий очистка, үлкен очистка воды, суды тазалау жүйелері, фильтрлері көрсетілген. Біздегі сантехника деген мамандық бар. Сол сантехника мамандығында осы балалар осы магниттерді үйреніп, кез келген жерге үйінде Бұл жаңа жақсы маман болып оборудование, шығады. жаңа. Иә, жаңадан келген. Аха, біз биыл алдық, кәдімгі жаңа. Мына жерде